Dağam men susun fikhnan. Dağam men susundağı negiz onun Allah'tın ey adam balası. Jer jüzünde bolğan halal egi nerseden jeñdir degen sözlerine säykes halal ekendiginde. Tek Kur'an men sünnette odan älde bir, mısalı ölekse, kan, doğızdın eti, mas etetin işimdikler, tağı da baskalar siyahtılarının haram ekeni atalmağan bolsa. Şariğatta jeb işu haram etilgen nerselerge sondayaq, adam ağzasına ziyandı nerselerden barlığı da jatadı. Buğan dalel Allah Tağalanın mına sözleri. Әр өздеріңді өздерің өлтірмеңдер. Сондай-ақ нәжес, лас тамақ пен сусындар да харам. Өйткені Аллаһ Тағала былай деді: "Әр оларға жаман нәрселерді харам етеді. Аллаһ Тағала жаман нәрселерді харам етті. Ал нәжес, лас нәрселер жаман нәрселерге жатады. Ол сондай-ақ есірткінің кез келген түрін қабылдауды да харам етті. Өйткені пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мас ететін нәрсенің барлығы хамр, ал барлық хамр харам деді. Әрі осы заманда кең таралған және адам одан сақтануға тиісті болған харам нәрселерге темекі шегу де жатады. Өйткені ол өзінің құрамындағы зиянның және денеге созылмалы әрі өлімге алып келетін ауруларды келтіру себебінен жаман нәрселерге жатады. Және бұл қазіргі заманның медициналық зерттеулермен айқын дәлелденді. Сондай-ақ сергектікті арттыратын әрі ұйқыны келтіретін таблеткалар да, егер оларды ішуге деген қажеттілік әрі арнайы маман дәрігердің нұсқамасы болмаса, харам болып табылады. Өйткені оларды қабылдайтын адамға зиян бар.